Қайырлы күн, достар. Құрметті біздің ойымызды, біздің идеямызды бірге жүзеге асырушы біздің Қазақстанның азаматтары. Аяқ астынан сіздерге видео түсіріп отырмын. Қазір мен как волонтер ретінде Алға Қазақстан партиясының барлық мүшелеріне телефон қоңырау шалып жатырмын. Сұрап жатырмын, сіздер құжат тапсырған күні келе аласыздар ма? Жеке куәліктеріңізде жаңартқан жоқсыздар ма? Жаңартқан болсаңыздар, жеке куәліктеріңіздің жаңа нөмірін жазып жіберіңіздерші. Немесе жаңағыдай Мараш Ланбаевтың алда кассациялық соты болады. Соған қорғаушының қызметіне қаражат керек, көмектесіңіздер. Мүмкіндіктеріңізше қанша мүмкіндік бар, әрине сонша қаржыларыңызды, яғни қаржылай көмектеріңізді көрсетіңіздер. Одан бөлек өзімнің ішімде сеземін де, мысалға Астанада Еркін Қазиев отыр ағамыз, Мараш Ланбаев, Тимур Данибаев, мен Астанадамын ғой, мүмкіншілік болғандықтан, яғни қаржылай көмектессеңіздер, оларға да кішкене сәлем сауқат апарсақ, біраз болды сәлем сауқат Алға Қазақстан партиясынан апармағалы. Міне сол жайында айтып сіздерден қаржылай көмектеріңізді сұрайын деп едім. Барлышаңыз білесіздер, Зүлфия Садуақас біздің Алға Қазақстан партиясының бастамашыл топ мүшесінде, міне сол кісінің Каспи Голдына жіберсеңіздер, мүмкіндіктеріңізше әрине. Бәріңізге алдын ала көп рахмет айтқым келеді. Қолдайық, ұмытпайық, мүмкіндігімізше қолдайық, достар. Өте қатты соны ойлап кеттім, сондықтан сіздерге видео жазып, видео үндеу жолдап отырмын. Алға Қазақстан, күш бірлікте.